Атырауда көлікті мас күйінде жүргізу тыйылмай тұр. Рульге сылқия тойып алғандар жылдамдықты асырып, жол көлік оқиғасын жасап сытылып кететін факты жиі кездесуде. Ең сорақысы, бұған дейінде жауапты болып жүргізуші көлігінен айырылғандар көлікті мас күйінде жүргізіп, тағы қолға түсіп жатыр. Тақырыпты тілші тарқатсын. Мұнайлы өңірде ішімдік ішіп темір тұлпар тізгіндеуден тартынбайтындар көбейген. Жыл басынан бері 20-дан астам көлік жүргізушісі мас күйінде ұсталыпты. Мас күйінде көлік жүргізетіндердің дені 16 мен 40 жас аралығындағылар, дейді сақшылар. Қала аумағында, Атырау қаласы аумағында мас жүргізушілер азаймай тұр. Мас жүргізушілердің салдарынан жол көлік оқиғасы адам өліміне алып келеді. Мас жүргізушілер осы жылғы бүгінгі 19-на дейін 24 мас жүргізуші ұсталды. Оның ішінде ер азаматтармен қоса әйел азаматтар да бар. Мас жүргізушілер көбіне қалада, түнгі уақытта және де жұма, сенбі, жексенбі күндері көп кездеседі. Мас жүргізушілер қала аумағында жол көлік оқиғасын жасайды. Бірінші автокөлік жүргізгенде және де жол көлік оқиғалары қала аумағында мына жаңадан салынған Самал мультик ауданы, сосын жаңа салынған мына Тайманов, Бибарыс көшелерінде, Жұлдыз мультик аудандарының іштерінде, Махамбет көшесі бойында жаңадан реконструкциядан өткен жолдарда көп кездеседі. Полицейлердің сөзінше заңбұзушылықтар көбіне түнгі уақытта болады екен. Алайда атыраулық жүргізушілер күндіз де көлікті мас күйінде жүргізуді әдетке айналдырған. Тіпті кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер де ата-аналарының көлігін рұқсатсыз алып заң бұзатын көрінеді. Әке-шешелерінің машиналарын сұрамай айдап кететін жағдайлар болады. Олар көбіне көп жол көлік оқиғаларын жасайды және де банағы жолда жаяу жүргіншілерге өте қауіп төндіреді сол жасөспірімдер. Ондай фактілерде кездесіп жатыр. Қазіргі таңда жүргізуші құқығынан айырылғанның өзінде қайталап істеген азаматтар олар бас бостандығынан айырылады. Көлікті мас күйінде жүргізу өзінің де өзгенің де өміріне үлкен қауіп төндіретіні рас. Алайда мұнайлы өңірде мұндай бассыздық әлі басылар емес. Былтырдың өзінде 500-ден астам атыраулық жүргізуші көлік жүргізу құқығынан айырылыпты. Бұл олардың қоғам алдындағы жауапкершілігінің жоқ екеніне бұл тартпас дәлел. Қайраттың жұлдызы Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.